Барша хабардар болсын, желеде сұмдық ақпарат тарады. Сәлем қымбатты көрермен, сіз білген және сіз күткен ана назарларыңызға қайта оралды. Біз сізге ең жақсын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалдырмау үшін видео астына бірден лайк белгісін басып қойыңыз. Сіз басқан болсаңыз, ендеше біз бастаймыз. Түркістанда автобус жер үйдің ішіне кіріп кетті. 16 адам зардап шекті. Жеңіл автокөлікпен жолаушылар автобусты соқтығысып, салдарынан автобус жер үйдің қабырғасын бұзып өткен. Үйде 50 жастағы ер адам болған. Оның денсаулығына қауіп төніп тұрған жоқ, деді тәртіп сақшылары. Ал көлік жүргізуші жан сақтау бөліміне, 6 адам сынық сырқат бөліміне жатқызылды, қалғандары үйлеріне жіберілді. Видеороликтерімізге пайдалы болып жатқан болса, видеосына өз лайктарыңызды қалдыра кетуді және де жақындарыңызға таратуды ұмытпаңыз қымбат көрермен. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.